Өзіме көмекші ретінде ас бөлмеге бір затқа тапсырыс бердім. Ал ендеше, сіздермен бірге распаковканы бірге жасайық. Иә, бұл мен армандаған 3:1 миксер. Үш түрлі насадкамен жүреді екен, өте сапалы. Қамыр илеуге, орташа тығыздықтағы өнімдерді араластыруға, сұйық, жеңіл өнімдерді араластыруға, крем, жұмыртқа, сұйық қамыр деген секілді. Көлемі 5 литр, 1000 ваттан тұрады, жылдамдығы 6-ға дейін. Өте ыңғайлы және қауіпсіз. Насадкалар оңай шешіледі, жуып тазалауға да оңай, уақытты үнемдейді. Барлығын саласың, араластырасың, болды. Ал ендеше, сіздермен бірге қазір блинчик дайындайтын боламыз. Ең бірінші жұмыртқа, қант, ас содасын жақсылап араластырамыз. Сосын сүт пен сұйық майды құямыз. Артынан қайнап тұрған ыстық суды құямыз. Біркелкі масса болғанша жақсылап араластырамыз. 5 минутта сұйық қамырымыз дайын. Енді табаны қыздырып, ізбе-із құйып, пісіріп ала береміз. Қараңыздаршы, сондай тесік тесік өте дәмді блины дайын болды. Айтпақшы, дәл осындай миксерді тапсырыс беру үшін vip.kz сайтына кіресіздер. Төменге қарай түсіп, регистрациядан өтіп, толықтай данныйыңызды, телефон номеріңізді, аты жөніңізді толтырасыз. Одан кейін каталогқа кіріп, өзіңізге керек тауарға заказ бересіз. Сондай ақ көрсетілген менің промокодым арқылы кез келген тауарға тапсырыс бере отыра, дәл осы Смектің кружкасын тегін сыйлыққа алуға мүмкіндіктеріңіз бар.